Арыңызға қайырлы күн, достар. Бүгін сіздермен осындай мужской каприз деп аталатын, өте жеңіл дайындалатын, өте дәмді салат дайындап көрсетемін. Негізі бұл салатта пияз қолданылады, бірақ мен өзім, және де көпшілік адамдар пияз қолданғанын ұнатпайды. Сол себептен өзімнің нұсқам бойынша сіздерге осы салаттың рецептін ұсынамын. Соңына дейін қараңыздар. Салатты жасау үшін форманың орнына мен осындай қаймақ, майонез салатын шелектің жартысын кесіп форманың орнына пайдаланамын. Ең алдымен қайнап жатқан суда кішкене тұз салып, тауықтың төс етін пісіріп аламыз да, оны ұсақ бөліктерге бөліп, ұсақ қылып тураймыз. Не біз осылай турап алды, осынша соломка ретінде. Енді осыны формамызға саламыз. Бірінші сойымыз бізде осы тауық болмақ. Сонсын майонезімізді целлофанға салып, басын кішкене ғана кесемізде, тор көз ретінде майонезімізді жағып шығамыз. Сонсын бір жұмыртқамызды ұсақ үркіштен өткіземіз. Оны да осы екінші қатар ретіп, өзіміздің формамызға салып шығамыз. Және де тор көздеп майонезімізді жағамыз. Жұмыртқадан кейін ірімшігімізді алып, оны да ұсақ үркіштен өткіземіз. Жұмыртқаны салғаннан кейін кішкене ғана тұз себеміз. Содан соң жаңағы үкіштен өткізілген біздің ірімшігімізді салып шығамыз. Оны да тор көзбен майонезбен жағып шығамыз. Енді жаңағы қатарлардың барлығын қайтадан қайталап шығамыз. Ірімшіктен кейін қайтадан біздің тауық етімізді саламыз. Майонезбен жағып шығамыз. Ұсақ үкіштен өткізілген жұмыртқа, тұз және де тор көздеп майонезімізді жағамыз. Ал ең соңында тағы да үкіштен өткізіп, ірімшігімізді саламыз. Оның үстін ешқандай баспаймыз, майонезбен жаппаймыз. Осылай өлпілдеп тұруы қажет. Бетіне әсемдік үшін кішкене ғана ас көк саламыз. Құмамызды алмай тұрып, тәрелкен жандарын кішкене сүлгімен сүртіп алсаңыздар болады. Енді формамызды жоғары қарай көтеріп аламыз. Мінекей біздің салатымыз дайын болды. Өте тез дайындалады, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк қойып, тіркелуді ұмытпаңыздар, өйткені әлі де көп рецепттер болады. Сіздермен болған Гүлжанат, қош, сау болыңыздар. Салат өте жеңіл, сондай орысша айтқанда воздушный болып шығады, өте дәмді. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өйткені бұл дастарханыңыздың сәніне айналады, сонымен қатар ең сүйікті тағам салаттардың біріне айналады деген ойдамын.